Бүгін кітап десе ішкен асын жерге қоятын петропавлдықтар Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада бас қосты. Библия шоу атты ерекше форматта өткен кездесуде мәдениет ошағының тұрақты оқырмандары жас буынға өздерінің сүйікті шығармалар жайлы әңгімелеп берді. Толығырақ келесі бейнематериалда. Сандық технологиялар қоғамдық қаншалықты жаулағанымен, кітап сүйер қауымның қатары сиремек емес. Классика жаңа заман әдебиетін планшеттен емес қағаздан оқуды құп көретін жастар баршылық. Ара-арасында олар Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапханада бас қосады. Бұл шара оқушылар мен студенттердің арасында оқуға деген қызығушылықты арттыруға бағытталған. Бүгін жастар мен Сәбит Мұқанов атындағы облыстық кітапхананың үздік оқырмандары әңгіме дүкен құруда. Тілдесіп қана қоймай, өздерінің сүйікті шығармаларымен және авторларымен бөлісіп, ақыл кеңестерін беріп жатыр. Тәжірибелі оқырмандарды болашақ Медбике Ксения Есина мұқият тыңдап отыр. Келешектегі мамандығының көркем әдебиетке еш қатысы болмаса да медициналық колледж студенті роман, пьеса мен әңгімелерді сүйіп оқиды. Сондықтан қолы босай қалса кітапханаға жүгіруді әдетке айналдырған. Себебі ешбір смартфон, ешбір фильм қарапайым кітаптың орнын баса алмайды дейді. Донести, например, правильную мысль. Кітап оқуға құмартқалы бері өз ойымды еркін жеткізе алатын болдым. Сондай ақ сөзді қорымның молайғанын байқадым. Менің ойымша жастар кітапты көбірек оқулары керек. Мұндай шараларды оқырмандар Библия шоу деп атайды екен. Жас болсын, кәрі болсын, мұнда оқыған кітабы туралы пікірін ашық жеткізе алады. Алдағы уақытта аталмыш шараны айына кем дегенде бір рет өткізіп тұру жоспарланып отыр. Саят Ермекәділ, Нұржанов, муниципалдық телеарна.